Үкімет басшысына өңірдегі нұрлы жер және нұрлы жол бағдарламаларының жүзеге асыру барысы таныстырылды. Биыл тұрғын үй құрылысына 13 миллиард теңге бөлініп, 1593 пәтер пайдалануға беріледі. Сондай-ақ келешекте Ақжайық шағын ауданы бой көтереді. Бүгінде учаскеге инженерлік желілер тартылған. Премьер-министр сапар барысында болашақты құрылыс компаниясы мен жоғары аграрлық техникалық колледжіне де ат басын тіреді. Облыс бойынша 73 мың адам баспана кезегінде тұр. Олардың сұрансын қанағаттандыру жергілікті атқарушы билік алдындағы басым бағыттың бірі. Нұрлы жер бағдарламасы бойынша биыл 13 миллиард теңге бөлініп, 17 көп қабатты және 119 жер үйдің құрылысы қолға алынды. Жоспар бойынша биыл 1500-нан астам отбасы жаңа баспанаға ие болады. Дегенмен кезектегілер әлі де көп. Сұраныс өте көп бізде қазір уақытта. Қазір 10 мыңнан астам 1 миллион теңгеден жинақ счеттарында ақшалар жиналған. Екінші бағыт 10 мың адам, 10 мың адам дайын алуға. Енді келесі бағыт бізде жаңағы жалға беру. Бұл бағытта бізде қазіргі уақытта тізімде тұрған 25800 адам. Соның ішінде 1001 жалпы саны. Соның 1400-і көп балалы аналар. Биыл уақытта енді 535 адам биыл пәтерін алады. Көпбалалы отбасыларды баспанамен қамту мемлекет басшысының тапсырмасы. Сондықтан үкімет басшысы бұл жұмысты қарқындатуға жеттігін атап өтті. Инфрақұрылыммен қамтуда қиындық жоқ, тек бұл саланы екі бірдей министрліктің қадағалауы қос жоба жасау сияқты қосымша шығындарға келуде. Аталған мәселені шешу жолдары қарастырылмақ. Нұрлы жол бағдарламасы аясында апатты және үш ауысымды мектептерді жою, аудан орталықтарында спорт кешенін салу тиянақты іске асуда. Облыс тұрғындарын сапалы ауызсумен қамту үшін биыл 4 миллиард теңге бөлінді. 40 елді мекенге желі тартылуда. Жауыр болған жол мәселесі де шешімін тауып келеді. 1400 шақырым республикалық жолдың 92% жақсы жағдайда. Елбасы тапсырма бойынша бұлтыр біздің өнімізге келгенде осы екі мәселені бізге тапсырған болатын. Бір мәселе оңтүстік өңіріне 240 шақырым үш ауданға жол салсын деп. Қазіргі уақытта жоспар бойынша мердігерлер жұмысқа кірісіп, биыл уақытта 2,4 миллиард теңге бөлінді, 13 шақырым бітіріледі. Сол үшін 21-ші жылдың аяғына дейін бітіреміз. Аймақ халқының шамамен тең жартысы Орал қаласында тұрады. Жыл санап шаһарға қоныс аударған отбасылардың саны артып келеді. Бүгінде облыс орталығында Ақжайық шағын ауданы салу қолға алынды. Жаңа қалашықта 150 көп қабатты баспана тұрғызу көзделген. Әрі мектеп, 9 балабақша және 78 ойын алаңқайы пайдалануға беріледі. Бастама баспанасы жүрген мыңдаған жанұяны пәтермен қамтуға кең жол ашады. Шағын ауданның жалпы аумағы 752 гектарды құрайды. Құрылыс екі кезеңді қамтымақ. Учаскеге инженерлік желілер тартылған. Бірінші этапы бойынша қазір істеген жұмысымыз 3,7 миллиард теңгеге магистралды инженерлік желілерді тартып болдық. Қазіргі таңда бұл бірінші этап аудан. Біз қазір мына жерде тұрмыз. Патсан сағасында мынау тұрғын үйлер жиналған секторы қазір екі пилоттық кварталдың жобасы конкурстық процедура жүріп жатыр. Сонымен қатар жаңа шағын ауданды қала орталығымен байланыстыру бағытында шаған өзеніне көпір салынады. Қазір тиісті қаражат қарастырылған. Ал тұрғын үйлер құрылысы келер жылдың еншісінде. Неше жыл болады? 25 жыл ішінде, иә? Уже инвесторлар бар? Инвесторлар бар. Болашақты үй құрылысы комбинаты бүгінде тұрғын үй құрылысымен айналысатын үздік кәсіпорындардың бірі. 5 жыл ішінде компания жалпы аумағы 230 шаршы метрді құрайтын 9 қабатты 2311 пәтерлік 20 тұрғын үйді пайдалануға берілген. Айта кетерлігі, комбинат бизнестің жол картасы 2020 мемлекеттік бағдарламасы аясында ашылған болатын. Жобаның жалпы құны 22,2 миллиард теңгені құрайды. Кәсіпорынның жеке инвестицияларының көлемі 600 миллион теңгеге шақталған. Сейчас программа. Қазір біз көп балалы, аз қамтылған отбасыларға арналған қолжетімді баспана бағдарламасына қатысу үшін комбинатымыздың жұмыс қуатын арттыратын боламыз. Айта кетерлігі, тұрғын үй құрылысына арналған өнімдер өзіміздің зауытта өндіріледі. Сапасының жоғарылығына кепілдік бере аламыз. Зауыттың артықшылығы олар тұрғызатын үйлер үлкен панельді және барлық өнімдер, оның ішінде қабырға панельдері, еден плиталары кәсіпорында өндіріліп, құрылыс алаңында жинақталады. Айта кету керек, 9 қабатты 180 пәтерлік үйдің құрылысы 4,5 айда жасақталады. Екі ауысыммен жұмыс жасайтын кәсіпорында 64 адам еңбек етеді. Вайдер компаниясы, плита перекрытия жасайтын, лестничный марш жасайтын, мынау МЭП компаниясы итальянка. Бұл бүкіл армирование жасайды. Бәрін бірге жинадық. Бәрін бірге жинадық. Осы мына үш участок, анау қабырға жасайтын участок, мынау армирование, анау келесі панель перекрытия. Сол енді осы іске қосқалынан бері 9 этаж 20 үй салдық. Енді 20 үйдегі ештеңе айтпаса,
2111 квартира. Оралдағы жоғары аграрлық техникалық колледжінің оқыту процесіне оң өзгеріс енгізілді. Болашақ мамандар енді ғимараттардың сызбасын 3D модельдеу әдісімен әзірлеуді меңгереді. Колледжде арнайы орталық жасақталған жаңа құрылғылардың көмегімен келешек еншісіндегі нысандардың виртуалды нұсқасын анық көруге болады. Бұл тәсіл уақыт пен қаражатты үнемдеуге, құрылыс кезінде қателіктердің орын алмауын қамтамасыз етуге мүмкіндік береді. БИМ-нің негізгі жетістігі уақыт экономдау, қаражатты үнемдеу және жобаның кез келген қателіктерін уақытында табу. Осы жобаларды біз студенттермен жұмыстарып жатырмыз. Болашақта техник құрылысшылар осы жобаны игерген БИМ технологиясын 3D игерген мамандарды шығару жағын біз жоспарлап жатырмыз. Колледжден 12 оқытушы 3D модельді бойынша Финляндияда арнайы оқыту курсынан өтіп, біліктілігін арттырған. Қазір олар студенттермен бірге алғашқы жобаны қолға алды. Жаңа қондырғы арқылы болашақта бой көтеретін колледж жатақханасының виртуалды сызбасы дайындалған. Бұл цифрлы Қазақстан бағдарламасының жемісі. Үкімет басшысы 3D модельдеу әдісінің құрылыс саласына мол септігін тигізетінін баса айтты. Жоба ең алдымен құрылыс сапасына кепілдік береді, сондықтан премьер-министр бастаманың қанатын кеңге жаюды тапсырды.